Ассалам алейкум, YouTube-тағы подписчиктерім, амансыздар ма? Я комментарийларыңызды оқып тұрам, бірақ жауап беруге кішкене уақыт бола бермейді менде. Сол үшін түсіністікпен қараңыздар. Енді мына жерде айтайын дегенім, мынау жүйектің арасы неге алшақ болып кеткен деп сұрап жатырсыздар ғой. Мынау мысалға мынау жүйектердің арасы 1.5 метрден, метрмен точно өлшем қойылған. Енді қараңыздар, мына қазір әлі өсіп, енді түйнекке отырып отыр Алла қаласа, бірақ алдағы уақыттарда бұл 70-80 1 метрге дейін өсетін кездер болады бұның высотасы. Помидордың, жаңағы қызанақтың. Су құлағаннан кейін жан-жағына жайылып өсіп, сол кезде ортадан жүретін жол қалмай қалады. Сол себепті 1.5 метр қылдық. Негізі 2 метр болу керек. Үлкен объемда еккеннен кейін 2 метр қылып істеу керек. Өйткені техника кіре алатындай болу керек ішіне. Ертең адамдар терімшілер терген кезде рабочийлар адамдар емін еркін жүру керек, поляктарды басып кетпеу керек. Сол себепті осындай алшақ қылып егеміз. И менің технологиям осындай. Бұл капельный орошениемен егілген. Құдай қаласа, енді мысалы бір айда уже кәдімгідей әжеп тұрып өсіп қалады. Алла амандығын берсе иншалла. Сол себепті осылай қылып еккенмін. Енді бәріңізге түсінікті болу үшін осындай бір кішігірім видео түсіріп салып жатырмын. Сол себепті жаңағы жүйектердің арасының арақашықтығы неге солай деген сұрақтарыңызға арнап мына видеоны түсіріп жатырмын. Ешқашан лайк сұрамаған екен, енді лайктарыңызды басып комментарийлеріңізді жазып тұрыңыздар. Жылы-жылы лебіздеріңізден. Жаңағы прикол ұстайтын жігіттер, аман болыңыздар. Сіздердің приколдарыңыз мен үшін қызықты емес негізі. Ол үшін басымды ауыртпаймын. Просто әр қазақ, негізі енді бастап жатқан қазақтарға кішкене сөз жәрдем болсыншы деп салып жүрген бір нем еді. Дүнем еді, былайша айтқанда. Аман болыңыздар.